Барлық адам бақытты болуға рұқсаттары ба, рұқсаты деппін ғой, барлық адам бақытты болуға құқысы бар. Бүгін кішкене шаршаңқырап отырмын, сол үшін сөздерім қате кетіп қалып жатыр, кешірім сұраймын. 37 жас, тем более әлі жап жассыз, бүкіл өміріңіз алда. Нақты өзіңіздің адамыңыз кездесіп тұрса, жақсы көріп тұрсаңыз, тұрмысқа шығуға әбден болады, Айгүл ханым. Бірақ қателік жасап қоймаңыз, иә. Ол адам жақсы адам болсын, сіздің балаларыңызға жақсы көзқараспен қарайтын адам болсын деген сияқты ғой. Негізі сізді жақсы көрген жігіт болса, ол сіздің балаларыңызды ренжітпейді. Ұсыныс көп айтып тұр, өзім қорқамын бала шағамды ойлап. Ұсыныс көп айтқан кезде, көп адамның ішінен сол өзіңізге, жүрегіңізге жақын таңдаңыз. Қайсысы сізге ұнап тұр, қайсысының мінез құлқы жақсы болып тұр, сол адамға тұрмысқа шығуға болады. Кейбір, кейбір емес, көбіне әйелдер осы ажырасып